кінәләріңіз. Сақылды мүргесінен барында қалам қорғаймызды бөгет соқтыңызды. 90-шы тасағанда мұнатты шыға берістен, қаладан шыға берістен бірінші станция астымен кетті, жөнімен ақты, кішкене ғана мұна неге қарай келді? Мұна жерде жөнігін нұм боласы неге қарай келді соңын? Элеваторға қарай. Ешкім де суға кеткен жоқ. Торыстамай берілген элеваторға судында деңгейі сондай. Айда келіп оны сен суға аттып, ердің бәрі бөрдіп тұрыңдар, апарттық сырып салдыңдар, айналып келгенде бүкіл малшын бәрі суға кетіріңдер. Тура, жайықтың шыға берсін, 17-ден бері қарап отырмыз қай жақтың малшылар. Аяғы жаңа Приморскийде отырғанда. Ара су бейіл кетпейді. 90-шының суы 97-ші жылға дейін жатты. Жақсы білем, соның ішінде араласып жүрдім. Ол кезде мен де араластым соның ішінде. Үй көрмей, түн көрмей, күй көрмей жүрдім. Дежурство сұрамын. А биыл келдіңізде бәрін суға жібердіңіз. Енді алдағы ойларыңыз қалай? Біз қалай қайтамыз? Апрельдің басында кетеді, майдың аяғында бір. Біз майдың аяғында июньдің басында кетуші едік. Бүкіл малымызды төлдеді. Биыл апрельдің басында кетті. Көрген күніміз көремес ана жақта. А ертең қайда келеміз? Малды қайда келеміз? Мен ана жүзбасты қайда сыйғызамын? Шалбарым ішіне сыйғызамын ба? Көйлегім ішіне сыйғызамын ба? Жүздің үстінде түйе бар, жүздің үстінде қой бар. Үйде 3-4 жыл жер болмағаннан кейін, қуаң болғаннан кейін азайып қаламыз. Айтайын, айтайын, қайтсаңдар не бізім ішіндер осыған дейсіңдер? Депкін өмірінде рабочий порядок шешілетін нәрсе. Ешкімнің ойында жоқ. Болды. Су тынышын алды, қала судан құтқарылды. Отырсыңдар күні бүгінге дейін. Қайда жергілікті атқарушы билік қайда? Қайда мәслихат қайда? Қайда? Бірде бір депутат үндерін шығармайсыңдар. 23 жасымда мен де аудандық советтің депутаты болдым. Айтты. Айтпау керек, халықпен бірге шығу керек, халыққа қарай шыңдар сендер, билікке қарай емес. Билікке қарай шаппаңдар, халыққа қарай шаңдар, жағдайларың қалай деп. Достарым, осы жоқта ақшаң қатақ алманда салушы отырсыңдар ма? Атақпен дәреже ме? Енді бізді қалай қайтарасыңдар, қалай әкелесіңдер мен жерге. Біз қалай ұстаймыз мысалы. Мына халық қалай ұстайды? Мен өз басым ұстаймын. Бірдеңе деп келемін. Маған бірақ өткен жол тауып берді. Мына малшының бәрі ғана темір жолдың өткендерінен өтеді. Оның каждый ана темір жолдың бес өткелі ғой, бірақ қаладан шыққаннан кейін санағанда. Бес өткелдің аузы бәрі сай. Кісінің бойы көрінбейді. Оның бәрі судан толып тұр. Ана жерде енді малды өте алмайды, техникаға өте алмайды. Ал бізді қайдан әкелетін болмас биыл. Шапқат, өз ойыңды айтшы. Мына малшылар қалай көшіп келеді орнына су кеткен күнде. Ел басты ауру осы ғой, ел басты ауру. Қайтып келу. Қайтып келгенде біріңе бір кісілтесіңдер отырасыңдар. Шөп қайда, жем қайда? Оны қалай әкелеміз? Қайда қыстайды? Жігіттер сендер компенсацияны айтасыңдар. Әуелі малдарыңда қайда көп, қайда нетесіз? Заңдастырылады. Өзіңдердің де кінәлерің бар. 95-ші жыл бар, мен ана жерге үй салдым, жігіттер білесіздер. Бәрінің документ дайын тұр, штабысы сол тұр юстицияға. Жерді арендаға берді, жеке меншігім емес деп. Стоянисті салдыңыз ба? Заңдастырыңыз. Қалада үйді қалай саласыз, солай саласыз. Жоқ, свет жоқ, газ жоқ деп заңдастырмайсыз. Ондай, арба ондай әңгімеңіз. Светі жоқ, несі жоқ, ешкім маған свет тартып деген емес. 95-ші жылы мен жерге бардым, 98-ші жылы заңдастырып алдым. Намасаңыз әкеліп берейін, документ. Бірақ әркім өз үшін жүру керек. Баяғыдан жүргендер де бар. Бәрі де бар. Юстицияға тіркелді. Сіздің дәжаран жеріңізді алдыңыз ба? Салған үйіңіз, қораңыз. Қораңыз фундаментпен болу керек. А былай әлгі немен салынған ол саған бағаламайды да оны документ.